Жаңалықтарымызды жалғастырайық. Қытайда миллиондаған адам елді аралап сапарға шықты. Бұл күз ортасы мерекесі. Осы дәстүрлі мейрам ай күнтізбесі бойынша 8-ші айдың 15-ші күніне келеді. Биыл тұрғындар осы мерекеде 3 күн демалады. Мейрамның бірінші күні тек темір жолмен 10 миллионнан аса адам сапарға шыққан. Елдің оңтүстік шығысында коронавирус ошақтары анықталса да, бұл жолы тұрғындарға саяхаттауға рұқсат етілді. Тек мектеп жасындағы балалары бар отбасыларға үйде қалуға нұсқаулық берілген. Ал сапарға аттанғандардың көбі қала маңына жол тартқан. Осылайша жолаушыларды тасымалдау көрсеткіші әжептәуір арта түсті. Мейрамға бір ай қалғанда билеттер түгел сатылып кетті. Өзге жылдардан бір ерекшелік, биыл негізінен жергілікті тұрғындардан тапсырыс түскен. Қытайдың күз ортасы мерекесі жаңа жылдан кейінгі екінші маңызды мейрам. Ай күнтізбесі бойынша бұл күні астық жинау науқаны аяқталады. Мерекеде тұрғындар дәстүр бойынша толған айға қарап, юэбин деп аталатын тәтті тоқаш жейді. Пішіні домалақ юэбин толған ай мен толық отбасыны білдіреді. Өйткені бұл мейрамды атап өту үшін бүкіл туған туыс бас қосады. Әдетте отбасымен жиналып, дастархан жаямыз. Мейрамды атап, айға қараймыз. Достармен кездесіп, уақытты бірге өткіземіз. Юэбин жеуді жақсы көрем. Бірақ өте тойымды. Өзіңді бақылауға жет. Биыл ең көп билет Бейжин қаласына сатылған. Мерекеге орай мұнда америкалық ойын-сауық саябағы ашылды. Пандемияға қарамастан Қытайда ішкі тұтынуды, оның ішінде ішкі туризм саласын барынша ынталандыру шаралары жасалып жатыр. Десе де қауіпсіздік шаралары назардан қалыс қалмаған. Арайлым Жақсылық қызы, Ботагөз Сырғабаева, Владимир Грабарь, Қытай.